Жүк көліктері жүретін жол ақылы болмақ. Бұл хабарды естіген Атыраудағы жүк көлігінің жүргізушілері сапасы жолға не үшін ақша төлейміз деп ашуға мінді. Оның үстінде көрсетілген тариф құны да жоғары екен. Бұл мыңдаған шақырымдарды артқа тастайтын жүргізушілер үшін тиімсіз болып тұр. Толығырақ тілші тарқатсын. Бүгін Атырауда үлкен жүк көлік жүргізушілері наразылық білдірді. Олардың айтуынша тас жолда жүретін жүргізушілер әрбір шақырымға 25 теңгеден бастап төлейді екен. Сонымен қатар олардың бағасы тиеген жүк көлігінің салмағына да байланысты өсе түседі екен. Неге біз Қазақстан осындай бай елде тұрмыз деп телевизордан айтып отыр ғой? Именно осыған келгенде Қазақстан осындай не мұқтаждық болады бұны жол ақылы болуға. Жүк көлігінің жүргізушілері жолдың азабын көріп, бала-шағасының қамы үшін айлап, апталап үй көрмей жүк таситындарын айтады. Бағыт-бағдарлары да белгісіз. Жұмыс бабы қай қаланың нұсқаса жолдың сапасына қарамай-ақ сапар тарта береді. Енді міне, 1 маусымнан бастап Қазақстанда жолдар ақылы болады деген WhatsApp желісінде тараған хабарды естігелі көңілдері мазасыз. Мыңның үстіне шақырымды артқа тастайтын жүк көлігінің жүргізушілері жол шығыны былай тұрсын, шұрық тесік асфальтқа шыдас бермей жарылған дөңгелектің де шығынын ақтай алмай қаламыз ба деп алаң. Жол болу керек платный. Екі полоса болу керек, мысалға. Ортасында бетонды жол болу керек. Екі жағында жабық болу керек, малшық болу керек. Не көп, мал көп. Қырылып жатыр, адамдар қырылып жатыр, мал да қырылып жатыр. Таңдайтын жігіттеріміз кетіп қалып жатыр, нан тауып жүрген. Малдың кесірінен былай қарағанда. Соның бір жол бір сөз айтқанда қауіпсіз болу керек, ақшасын төлегесін. Или мына бесплатный жол, мені, пожалуйста, қазір таңда жатқан қасынан платный жол салсын. Жол идеальный болса, бәрі сонымен жүреді. Тараған ақпаратта Газель автокөліктері шақырымына 7 теңгеден бастап, ал үлкен жүк көліктері 25 теңгеден бастап, жүк салмағы ауырласа 37 теңгеге дейін төлейді деп көрсетілген. Атқамінерлер бұл ақпарат жалған, әлі толыққанды шешімін таппады деп ақталды. Қазір жұмыс топ құрылды министрлік деңгейде. Қазавтожол, МПП Атамекен, барлық осы транспорт саласында қоғамдық бірлестіктер осыған орай осы мәселені талдап жатыр. Басты мәлімет 25 теңге бүгінгі 3-ші категорияға қойылған баға, бұл нақты баға емес. Ұсыныстарыңызды, жаңағы қойып отқан талаптарыңыз бәрі қаралады, содан кейін қосымша айтылады. Енгізілердің алдында қосымша хабарланады. Бағасы да тағы да сіздерге де жіберіледі. Оның бәрі халықтың айқайынан аттап ешкім кетпейді деп ойлаймын. Шетелге шықсақ құнын төлейік, өз елімізде адалынан тапқан еңбек ақымыздан неге артық ақша төлейміз деп ашынады жүк көлігінің жүргізушілері. Оның үстіне сапасы жол талайдың ажалына да себеп болғанын алға тартады. Айнадай таза, бетондық материалда салынған қауіпсіз тас жолмен қамтамасыз етсе ғана тариф құнын төменгі мөлшерлік деңгейде қарастырып көруге болады деп тоқталды жүргізушілер. Ал жауаптылар жол жұмыстарын жөндеу бітіп стандартқа сәйкестендіргенде ғана ортақ шешім шығарылатынын айтты. Райымбек Әділгерейұлы, Айбек Байзақов, ТДК 42, Атырау.